Қайырлы күн. Бүгін сіздерге көрсететінім Instagram таргет настроить етіп отқан кезде этот аккаунт Instagram уже привязан к странице Facebook десе, осы проблеманы қалай шешеміз? Сол жерде сіздерге қазір көрсетемін. Бұл жерде мысалы көптеген кісілер бұрын хабарласқан болатын. Менің Instagram уже тіркелген деп жатыр, қай страницаға тіркелгенін білмеймін деген секілді ше. Ашылмай жатыр деген, қанша мың подписчигі бар аккаунттардың фейсбуктарына тіркеле алмай, сонда қиналып жатқан кездер болған. Енді біз қалай жасаймыз? Мына жердегі 3 нүктені басамыз, настройки компания дегенге кіреміз, немесе бүйтсек болады, сразу мета бизнес сайт дегенге кіреміз. Осы жерде все инструменты дегенде кіреміз. Потом настройки страницы дейміз. Настройки страницы да, мына жерде Instagram деген тұр, осыны басамыз. Так, вот сюда подключить аккаунт дейміз. Далее. Осы жерге өзіміз қай аккаунтты привязать еткіміз келеді, соны таңдаймыз. Мысалы мен математика курсының страницасын привязать еткім келіп тұр. Бізде бұрын страница болған, бірақ ол номер жоғалып қалғандықтан сол фейсбукқа кіре алмай қалдық. Және біз енді новыйдан, біздің бұрынғы страницамыз болатын, бұл страницамыз біздің телефон номері жоғалып қалғандықтан кіре алмай қалдық бұл фейсбукқа. Енді біз жаңадан осы аккаунтқа привязка жасаймыз. Страница Facebook привязать дейміз. Окей, далее. Бұрынғы аккаунтпен байланысты дейді, ала берейік па деді, связать, отменить связанные страницы дейміз. Опять же, мына жерге өз аккаунтымызды енгіземіз. Войти дейміз. Қазір возобновление жасалайық. Мінекей, мынау страница уже бізге привязка жасалынды. Кодовый курс, енді математика курс, страницамыз біздің бар. Енді біз осыны рекламамызға сразу осыны тіркей береміз. Опять же, біз өзіміздің страницамызға кірейік, настройка жасалған жерімізге кірейік. Ads менеджерға кіреміз. Страницамыз уже привязка жасалынды, бағанағы бір страницаға привязаны деген аккаунт. Енді мынаны редактировать етіп басамыз. Қазір ашылсын, сосын осы жерде осы аккаунт инстаграмымызды бірден таңдай саламыз. Мінекей, мына жерде бағанағы аккаунт инстаграм подключить деп басамыз. Осы страницамызды тағы да таңдаймыз. Войти. Уже привязан болды. Все. Енді дальше біз фото, видео, анау-мынауымызды салып, ары қарата рекламамызды уже настроить ете береміз.